Жоқ, жүр. Бұл Өфірәлі бүгін ол ұйқысынан ерте тұрды. Өйткені ол кеше ағаларының бірі сенің інің келеді, күтіп ал дегесін қатты қуанады. Яғни інісін қатты сағынған. Өфірәлі қатты дайындалады. Інісін қатты күткен соң дүрбімен балконға шығып інісін күтіп тұрады. Туна шеттен Майлабек атты інісі жүгіріп келеді. Есіктің алдына. Содан соң Өфірәлі Кірме. Есік алдына інісін күтіп алуға шығады. Ары қарай тамашалаңыз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум, уағалейкум, братишка, қалай жағдай? Шүкір Алла деп, өзің қалайсың? Жақсы, не ғой? Үйің алыс екен ғой, ебать, айтпайсың ба, мен қайдан білейін, үйің алыс екен білген жоқ. Қарным ашып кетті, тамақ бар ма, шай, бірдеңе бар ма? Е, братан де, долбоеб. Ей. Не? Інім, қалай жеттің? Жақсы еді, сумкам тастау керек, ебать. Сумкам ауыр менің. Тастан да тастап тастап мына стол үстіне. Қазір тастайсыз? Не, тіліңді дұрыс дамытпағансың. Сәл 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 не сөйлейміз, әне. Давай, қойып қой, жинап қой дұрыстап. Қос. Қарның ашқан жоқ па? Қарным аш сол. Мына жерге отыр. Тұрсам, братишка, қалай жағдай, жақсы ба, сабақ қалай? Сабақ жақсы, біз жұмыс жасап жатырмық қой қазір, білесің бе? Ha, жұмыс жасап жатырсың ба? Иә, жүр, сарайға барайық, жүр, сарайға жүр. Кетсін сарайға. Ертең сен сол жаққа қонасың. Не, үйің мынау ғой, үйіңе қояйын. Үйіңе қояйын сен, үйіңе. Е, жүр дедім ғой, сарайға жүрші. Жақсы. Екі есігі бар, рахат. Біздікі ауыл байыз ғой, терезе. Ей, сындырдың терезені. Тереземен жасалмаған ғой. Дұрыстап жасау керек еді соны. Е, қойсаң, осы жерге жатасың, сен қонақсың ғой. 2 hours later. Тұр, ей, тұр. Дұрыс. Жүр, кеттік. Мынау қайсысы? Білмеймін, біреулер ғой машинада жүрген. Жүр, ей. Қай қыламыз? Үйге кір. Қалаған кісі екен, ебать. Біздің ауыл ойнап қалады мына жақта. Біздің ауыл дейтін бар ғой, дым тал жоқ, сіз. Сиыр да жоқ, түйе де жоқ, дым жоқ. Е, онда сен құттай ұйықтап ал, кел мына жерге. Қазір ұйықтап. А, Қай жақта диванға. сенің, ебать, лабиринт қой. Лабиринт. Мына жерге ұйықтап ал кішкене. Е, сен дейтін не, киллсің ба, не килл? Андай типа киноларда болады ғой. Андай. Е, білмеймін, жатшы, ұйықташы. 2 hours later. Е, тұр, ей, тұрсай. Неше сағат ұйықтайсың, інім? Бір секунд қой, бір секунд тоқтадым. Бір секунд тоқтадым мен. А. Бір секунд. Бір секунд. Жоқ, қуасың ба? Жүр, қыдырып қайтайық жаяу. Е, машинаң бар ма? Машинамен қыдырайсыз. Машина менің гаражда жатыр, СТО-да бұзылып қалды, жүр. Ертең шығады, сол кезде жестко қыдырамыз. Бүгін жүр, жаяу жүріп қайтайық кішкене. Жаяу күнде жүреміз біз дейтін. Ауылда күнде жүреміз ғой. Түсінікті етіп сөйлесең. Жүр, канаткамен қыдырып қайтайық. Кетіп жүр. Мынандайды көрдің бе? Ауылда бар ма мынандай? Жоқ. Міне, осылай. Бізде голка бар, голка. Дұрыстап ұста, дұрыстап. Қатты ұстап ал. Қатты ұстап ал, қатты ал. Құлап қалма. А, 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 құтқарла, қорқып қалмай ба? Жоқ, жоқ, қорықпа. Не айқайлап отырсың? Ебай, зо, қорқынышты мынау. Рұқсат, ей, жайлап сөйлесек, кішкене көшеде жатсың. Похуй, бізде ауылда дейсің, сөйлей, айқайлайсың. Похуй бізде. Жүр, тездетіп жүгір енді. Шаршап тұрмын мен. Сағат неше болып қалды, сағат? Сағат деген 7:30 болды. 7:30? 7:30. Ё-моё, мен тренировка істеймін. Тренировка істейтін бірдеңе бар ма? Тым жоқ, мен біздікі тек сотка ғой. О, миғлар. Қаланың балдары дейтін ұнамайды маған сотка айтатын. Кнопкасы жоқ сотка ұнамайды маған. Кнопкасы жоқ соткасы. Мына тамақ жеп алшы, ішме. Әкел табақ. Жоқ, бай, біздің ауылға ұқсайды екен сіздікі. Бізді саңлаудағы дейсің ғой. Улы емес, жеп ал, жеп ал. Давай, жеп аламын, как. Жеп аламын. Күткен. Жүр, О, жүгір, дәмі. жүгіре тұр, жүр, әзір. Дәмі. Әзір құттай жүгіре тұр. Дәмі күс. А, ісім. Ей, не болды, ей? Ісім. А, Ей, түсіп қойма ботыңа. а, ісім. Тұрсай, асфальтқа жатпай машинаға, жүр жолдың шетіне. Не болды? Е, туалет бар ма сенде? Туалет үйде қалып қойды, жүр кеттік, үйге барасың ба? Зу кеттік. Ё-моё. Шыдай аласың ба? А? Шыдай аласың ба? Сен ала алмайтын сияқтымын мен. Ей, түсіп қойма, ұят болады. Е, мен түсіп аламын мына жерге. Түсіп ал бұрышқа онда, қарамай тұр. Түсіп аламын қазір. Тездет. О, о, 2 hours later. Ей, болдың ба? Е, болды, бірақ көтерілсіз бар ғой ана бумага. Онда не киіп алдың шалбарыңды? Е, көтің боқ болып жатыр ғой. Ұят емес па енді, қуасың ба? Тұрш, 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 бір орында тұрш. Да, ну, аппақтанбап не қарайтып тастадың? Ебать, мен не істеймін, ебать, бана бумага, газет па, бірдеңе бер. Дым жоқ, жүр, үйге барып жуынасың. Зәт ана бұрышты сасытып кеткен, фу. Иісі Қалада жестко қойшы, шық- ұят. Иісі жестко шығып тұр, кеттік жүгір. Нормально. Жүр, машина айдап қыдырайық. Кеттік. Тездетсей. Қазір, қазір күт, мен киятын мен. Жо, сен ал қалай? Қол- Тетамен дейтін бар ғой, сендер жақта 3-4 күн қалам ау, или бір апта ма қалам сендер жақта. Ұнап Білмеймін, қалды ей. маған. Отыр, жүр. Е, біздің папаның мәселесі ғой мынау. Е, сондай бір машина. Таты, мен үстінде мініп кеттім мына. Түсші енді астыға. Күшті екен. Давай, бас, күт. Бас, давай. Сап, жібер аттың басын. Қалай, күшті ма? Күшті Қаланы екен, сенің қарап машинаң отыр. бар ма? Қаланы қарап отыр. Мына сенің машинаң бар не? Жо, жо, жалға алдым осы жарты сағатқа. Зу. Күшті екен. Күшті Қалса, ма? мынау қалса, ұрлап кетейік. Жо, болмайды ұрлауға, тек бір айналып келесің. Зу. Бір айналып қайтадан қойып қоюың керек. Мына. Мына жақта көт сыбырлап жүрді ана жерде. Кім ана сенің балдарың ба? Білмеймін, танымаймын. Біздің жақта 40 қыз занып тұр, сенде ешкім жоқ далада. Өзің жүрсің, залым адам ұқсап. Болды, осылай салып қоямыз, кеттік, жүр. Үй жаққа қарата барайық. Е, чё там, шаршадың ба, інім? Сасап кеттім, ебать. Күшті екен қалалар, ұнады маған. Е, бүгінгі қалай күн ұнады ма? Е, күшті, ұнады. А, енді не істейміз, чё там, үйге барайық та? Кеттік үйге барып демалайық. Е, қалай көтің кепті ма, дамбалың ласқылдап едің ғой. Ваннаға барып істейді, ваннаға жуып алайын құрсын. Кеттік онда Әйтпесе үйге. ұят мына. Ұнаса кеттік онда, жүр. Кеттік. Тездет жүгір. Жолдың шетінде жүр, машина ағып кетеді. Пешеход деген болады. Жүр, канаткамен үйіңе апарайын. Жүр, жүр. Бүгінгі күн ұнады ма? Е, мынау біреу жүр мына жерде. Ей, Ана біреу жүр, өтсек. Е, досыма тиіспе мен. Тупой, мендегі сығасың ба, назарат, ойбай.